Ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен Манқа. Достар, бүгінгі видеода мен сіздерге Атака Титанов деген анимені қысқаша айтып беретін боламын. Сол себепті мені қолдап арнаға тіркеліп лайктарыңызды басып жіберіңіздер. Айтайын дегенім сол. Ал көп сөйлемей, көп созбай видеоға кеттік. Барлығы 100 жыл бұрын басталады. Адамдар титандарға айналып бастайды, және адамдар титандардан қорғану үшін өздеріне стена құрап алады. Және стеналардың атын Мария, Розу, Сину деп қояды. Солай адамдар осы стеналардың арқасында неше жылдар бойы алаңсыз өмір кешеді. Главный геройдың аты Эрен Игер, және ол өзінің қарындасы Микаса Акерманмен бірге өмір сүреді. Ал олар Мария деген стенаның ішінде өмір сүреді. Бұл жердегі адамдар қатты босаңсып кеткен, және мұнда титандардың кіруі екі талай деп ойлайды. Ал бұл жердегі стенаны күзететін адамдар ішімдіктер ішіп, түрлі ойындар ойнап күндерін өткізеді. Бірақ Эрен бұлай бейқам болуға болмайды. Күндердің күнінде титандар бізге атака жасауы мүмкін деп уайымдайды. Сол себепті Эрен разбит корпус деген гильдияға түскісі келеді. Ол жерде адамдарға титандарды қалай өлтіру керегін үйретеді. Кейін Микаса әке-шешесіне Эрен разбит корпус гильдиясына түспекші деп айтады. Бірақ анасы Эренге қарсы болады. Ал әкесі болса, баламның қалағаны осы болса, өзіңнің қалағаныңды орында дейді. Сосын Эреннің әкесі іс сапармен бір жаққа кететін болады. Кейін Армин деген герой пайда болады. Ол Микаса және Эренмен баяғыдан дос екен. Олардың арманы стенадан шығып өмір сүру екен. Сосын ешектай дәу колоссальный титан шығады. Ал ол титан стенаны бұзып басқа титандарға проход істеп береді. Ал сол жердегі адамдар не істейді? Әрине арттарына қарамай көттерін ала қашады. Ал сол жердегі Эрен мен Микаса аналарын уайымдап үйлеріне барады. Ал олардың аналары жартылай үйдің астында қалып қойған болады. Сосын олар аналарына көмектеспек болады, бірақ одан ешқандай нәтиже шықпайды. Сосын оларды Ханос деген адам құтқару үшін алып қашып кетеді. Ал олардың анасын Эреннің көзінше титан жейді. Кейін Ханос Эрен мен Микасаны алып қайыққа отырғызады. Ал ол қайық сол жердегі адамдарды қауіпсіз жерге апарады. Сосын бір жерден бронированный титан шығып, стенаны тағы да сындырып, басқа титандарға проход істеп береді. Содан кейін тірі қалған адамдарды Розу деген стенаның ішіне кіргізеді. Сосын адамдардың көптігінен біраз адамдарға ауқат жетіспеушілігі пайда болады. Сол себепті келесі жылы адамдарды Мария деген стенаны қорғауға жібереді. Және олар жеңіспен оралады, алайда бірнеше адамдарды жоғалтқан. Солай жыл өтеді, және Эрен, Микаса, Армин үшеуі детский училищеге түседі. Оларды ол жерде гильдияға алу үшін дайындайды. Және олар үш топқа бөлінеді. Олардың ең популярные военный полиция деп аталады. Ал олардың қызметі стенаның ішінде отқан корольді қорғау. Сосын ол жер ең қауіпсіз жерлердің бірі екен, және ол жерге көптеген адамдардың түскісі келеді. Алайда ол жерге мықтылардың арасындағы бірең-сарың адамдар ғана түседі екен. Кейін оларды Шардис есімді бір адам жаттықтырады, және ол сол жердегілерге өздерінің неге бара жатқандарын айтып, айқайлап ұрсып, ашуына тиетін сөздер айтады. Және ол бұл сөздерді оларды босаңсып кетпесін деп айтқан болатын. Сосын ол Эренге және тағы да басқаларына тиіспейді. Ал оның себебі олардың түрлерінен неше түрлі бәледен өткендері көрініп тұрды. Бір кезде Шардис ыстық картошканы ұрлап өзінің көзінше жеп тұрған Сашаны көреді. Және ол Сашаны жазалап күні бойы жүгірткізіп қояды. Сосын ол детский училищеге келіп салмай қалғандарды қайтарып жібереді. Кейін олар тамақтанып отырады. Бір кезде барлығы Эреннан титандар шабуылы қалай болды, титандардың түрлері қандай деген сұрақтар қоя бастайды. Сосын ол Жанмен танысады. Ал Жан болса Микасаны ұнатып қалған болады. Жанның мақсаты военный полицияға түсіп, өзін титандардан қорғап, емін-еркін өмір сүру. Ал Эреннің мақсаты развед корпус деген гильдияға түсіп, барлық титандарды бір өзі өлтіру. Кейін бірінші сынақ басталады. Ал Эрен болса өзін сол жерде өте нашар көрсетеді. Сосын Эрен Микаса мен Арминнен көмек сұрайды, және солай тренировка жасайды. Бірақ олардың айтқан сөздері Эренға мүлдем көмектеспейді. Және Эрен сол жерде жерге баспен құлап, басын жарақаттап алады. Кейін ол осы сынақтан сәт өткендерден көмек сұрауға барады, және ол солай Райнерді және оның жақын досы Вертольдті кездестіреді. Бірақ олар Эренға ешқандай көмек бере алмайтынын айтады, және солай олар Эренға жосқы мотивация беріп, бұл жолы өтпесең келесі жолы
міндетті түрде өтетін боласың деп нақты айтады. Сосын сынақ қайтадан басталады, ал Эрн болса тепе-теңдікті ұстай алмай сол жерде құлап түседі. Сосын Шардис ремендерді ауыстырып сынақты қайтадан өткізеді және Эрн ешқандай қиындықсыз сынақтан өтеді. Және Эрннің сынақтан өте алмай жүрген себебі сынған ремен екен. Солай тренировка басталады. Тренировканың кезінде олардың неге қабілетті екендерін байқайды. Микаса барлық нәрселерді бірден оқып, сол нәрселерді оп-оңай жасай алады. Эрн қайтпас қайсар, яғни бір нәрсені жасай алмаса, сол нәрсені жасамайынша қоймайды. Армин физически мықты болмағанымен оның басы өте қатты жұмыс жасайды, яғни 100%-ға жұмыс жасайды. Кейін оларға 217 адамның училищеге түскенін хабарлайды және Эрн мен Микаса топ 10-ның ішінде тұр екен. Және оларға военный полицияға түсуге мүмкіндік пайда болады. Бірақ Эрн бұған қарамай бәрібір разведкорпус гильдиясына түскісі келеді. Сосын осы жердегілер Эрнға осында 2 титанның оқып кеткенін айтады. Және ол 2 титанды өлтірген адамдар разведкорпус гильдиясына түсуге мүмкіндік алады екен. Ал ол 2 титан қазіргі уақытта Синус стенасының артында жүр екен. Эрн және разведкорпус гильдиясына түскісі келетіндер сол жерге бармақ болады. Ол жерге барғысы келмеген Микаса мен Армин Эрнді уайымдап Эрнмен бірге бармақ болады. Сосын оларды Розу стенасын қорғауға жібереді. Сосын Эрн 5 жыл бұрын кішкентай кезінде көрген титанды қайтадан көреді. Сосын Эрн мына титан менің кішкентай кезімде стенаны бұзып, басқа титандарға проход жасап берген титан ғой дейді. Эрн сол колоссальный титанды өлтірмек болады, ал титан болса ештеңе істемей қаруларды сындырып жоқ болып кетеді. Және солай баяғыда стенаны қалай сындырған болса, осы стенаны да тура солай сындырып кетеді. Ал енді сол жердегі тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру қажет және стенадан бірде-бір титанды өткізбей стенаны қорғау қажет. Сосын Эрн мен Микасаны бөліп жібереді. Микасаны адамдарды қорғауға жібереді, ал Эрнді титандарды өлтіруге жібереді. Титандар жануарларды жемейді екен және оларға мүлде тиіспейді екен. Және титандар оңайлықпен өлмейді екен. Егер олардың басына ататын болса, олар өлмей, олардың бастары восстановить етіледі екен. Және болса оларды өлмейді деген сөз емес. Титандарды өлтірудің бір ғана жолы бар екен. Егер титандардың арқа мойнын кесетін болса, олар өледі екен. Эрн Арминмен және тағы да басқаларымен титандарды өлтіруге барады. Сосын оларға жолда титандар шабуыл жасайды. Ал Эрн болса өздерінің командаластарының қалай өліп жатқанын көріп ашуға мінеді. Және ол солай өзінің командаластарын құтқаруға бара жатады. Bir кезде оның аяғынан басқа титан тістеп алады. Сосын қалған командаластарына да титандар шабуыл жасай бастайды. Сосын Армин қалады және оны титан жемек болады. Сол кезде Арминді құтқаруға Эрн келеді. Солай ол Арминді құтқарып өзі титанның аузына кетіп, қолын естелікке қалдырады. Кейін қауіпсіз жерге көшіп бара жатқан тұрғындарда проблема туындайды. Бұл проблеманы қалаға қарайтын бастықтардың бірі бастайды. Ол жолды жауып тұрғындардың өтуіне бөгет жасап тұр екен. Сол кезде оларға бір титан өте қатты жылдамдықпен жүгіріп келе жатқан болады. Ал ол титанды Микаса өлтіріп тұрғындарды құтқарып қалады. Және жолды жауып тұрған адам жолды жауып тұрған затын алып адамдарды өткізіп жібереді. Кейін Микаса кішкентай кезін есіне алады. Bir күні Микасаның әке-шешесін маньяктар өлтіріп кетеді. Ал Микасаның өзін құлдыққа сатып жібермек болады. Сосын Эрннің әкесі келіп болған оқиғаны көреді. Сосын ол Эрнді қауіпсіз жерге қойып, өзі полицияларды алып келуге кетеді. Ал Эрн ол жерде отырмай бандиттерді тауып біреуін өлтіреді және солай екіншісін де өлтіріп Микасаны құтқарады. Және сол жерде үшінші бандит бар болып шығады және Эрн оны өлтірмек болады. Ал Эрннің қолынан ештеңе келмейді. Сол кезде Микаса есін жиып бандитті өлтіреді. Солай Эрннің әкесі келеді және Эрннің әкесі барлық болған жағдайды біледі. Және ол Эрнға неге тыныш қана бір жерде отырмадың, саған бірдеңке болғанда мен не істейтін едім дейді. Және солай екінші рет қайталамауын сұрайды. Кейін Микасаға Эрннің әкесі бізбен бірге өмір сүруге қалай қарайсың дейді. Және сол сәттен бері Эрн Микасаға ең жақын адам болған екен. Сосын Армин Микасаға Эрнді титан жеп қойды дейді. Сосын Микаса титандарды өлтіріп қайғысын шығармақ болады. Сосын тағы бір проблема туындайды. Титандар газ толтыратын жерге кіріп алған екен. Және олардың біразы газдары бітіп титандарға салып қалып жатыр екен. Ал олардың аппараттарында газ болмаса олар ұша алмайды екен. Сосын аппаратында газы барлар газ қоймасына барып ол жерді титандардан тазаламақ болады. Сосын Микасаның газы таусылып жерге құлап түседі. Сол кезде Микасаға бір титан шабуыл жасамақ болады. Ал Микаса болса
берілуді жөн көреді. Сол кезде Микаса Эрннің сөзін есіне алады. Эрн ештеңеге қарамай күрес және ешқашан берілуші болма деген екен. Сосын Микаса тұрып Титанды өлтірмек болады. Bir кезде артынан басқа бір Титан шығып, ол Титанды өлтіріп тастайды. Ал достар, видео осы жерден аяқталады. Мен сіздерге бірінші маусымның 7 бөліміне шейін айтып берген болатын. Егер келесі бөлімнің шыққанын қаласаңыздар, лайктарыңызды басып, комментарияға келесі бөлім шықсын деп жазып кетіңіздер. Және арнаға тіркеліп, қолдауларыңызды білдіріп кетіңіздер. Ал сіздермен бірге болған мен Маңқа. Келесі видеода кездескенше қош аман сау болыңыздар.